Oldu. Gittik. Армысыздар қазақ елі. Бүгін міне Омар Қайырлы ағамыздың бостандыққа шығуын талап етіп, тағы да мына жоғары сотқа келдік. Бұл жерге енді Омар Қайырлы ағаның бостандыққа шығуын талап етуге келгенде, сол талаптар қабыл болсын, былай шынайында әділдік шешім шығып, әділ шешім шығарып, Омар Қайырлы ағамыз бостандыққа шықсын деген ниетімізбен тағы да міне жоғары сот орындарға келіп арыз тапсырдық. Сол арыздардың ішінде бүгінгі үшінші немізде арызымыз, Я, үшінші арыз, жаңағы жоғарғы соттың төрағасы ұсынысы бойынша. Жоғары сот төрағасына өзі ұсыныс жасаған ұсынысы осыны тапсырамыз да, сосын ол ұсыныс жасайды. Енді айтыңыз, Нұреке. Жүріп отыр ма? Омар Қайырлы ағамыз. Армысыздар қазақ елі. Енді не айтамыз, бүгін міне Қайырлы Омардың үшінші жаңағы жоғарғы соттың төрағасының ұсынысы бойынша үшінші кассация арызымызды тапсырдық. Енді бірінші тапсырған 10 қаңтар күні жаңағы қылмыс ісі бойынша оны бізге қайтарды да, оның дұрыс қалпына келтіріп, оны қайтардан бүгін адвокат тапсырам деген тапсырған шығар. Екіншісі 29 қаңтар күні ол азаматтық іс. Оны тапсырдық. Ал бүгін мынау жаңағы үй-жай иелер кооперативтің үстінен Азат шаңырақ. Әкімшілік Азат шаңырағы деген аты қандай? Азат шаңырағы деген үй-жай иелер кооперативтің үстінен сотқа берген. Жаңағы жилищный инспекция. Сол бойынша бізді Қыдырбаева өткен жолы біз жазылғамыз жеке қабылдауына. Ол жаңағы арнайы сот топтың төрағасы, жаңағы осы әкімшілік істерді қарайтын, ол кісі бізді қабылдаған жоқ. Енді ол кісіде жазда мен болдым, шілде айында о жерде Асанов қабылдағанда жаңағы үлкен Санавар Закирова деген топты құрып о жерге келгенбіз. Бізді Асанов қабылдаған, сол жерде Таймерденов деген жаңағы азаматтық сот топтың төрағасы Қыдырбаева, сол Қыдырбаевтың өзіне барғанда, ол айтты, сіздер негізі мынаны жазуға мүмкіндігі жоқ, өйткені мен бүгін төраға ретінде Карабовский деген азаматша тіркелген. Ол айтты, сіздердікі негізі мынау заң бұзылған нәрсесін көрсетіп, оны бас прокуратураға жазу керекті. Бас прокуратураға мен 2 рет жаздым. Бірінші рет қайтарды, екінші рет енді түсіндіріп, жаңағы ашық есік бір қабылдау күн болды ғой? Қай айында, не? 21 қазан ба? Сонда Нұрпейісов деген жаңағы қоғам мүддесін қорғайтын служба Нұрпейісов деген қабылдады. Соған арызымызды бердік. Жаңағы протест бойынша прокурор онда протест жазуға да болады негізі. 427 бап жаңағы азаматтық процессуалдық кодекс бойынша оны бізге қайтарды. Қайтарғанда айтты, мынау
азаматтық сот, вернее, жоғарғы сот запроспен істі алып кетті деп. Вот. Сосын енді сол қатты алып осы жерге келдім, анықтадым. Олар айтады, біз ешқандай істі азаматтық соттан алған жоқпыз. Мынау жалған ақпарат сіздегі. Сосын мен Қыдырбаевға жазылған, Қыдырбаева қабылдаған жоқ. Енді оның жаңағы заңға тіреліп, гражданский азаматтық кодекс бар. Сол бойынша төртінші несімен бердік. Вот. Енді міне бүгін тапсырып отырмыз. Тапсырғанда жаңағы үш нақты нәрсе: қоғамға, бірінші мемлекетке қауіпті, ол жаңағы сыбайлас жемқорлықтың арқасында өз пайдасына жаңағы сот шешімдерін бұрып отыр. Екінші, жаңағы әр адамды 4.000 теңгеге негізі қамау мүмкіндік болады. Осындай шешімді заң түрлі шығарып отса. Енді Астананың өзінде 400-500-дей жаңағы үй-жай иелер кооперативтер бар. Любой адамды алып отырғызуға болады. Үшінші мәселе единообразие дейді. Соттың шешімдерін бір келтіруге, ол судебный жаңағы сот практикасы бойынша оны бұзылмау керек. Сол үш мәселемен бердік. Негізі үш судья қарау керек. Енді төрағасы өзі қарайды, ұсыныс жасайды. Сол жерде енді 10 күн ішінде маған жауабын береді деп ойлаймын. Оның ішінде сосын бір айдан кейін сот болады. Сол. Ал енді Қайрекен былай да былай енді шығады ғой, оны мынау 6 ақпан күні ме соты болады деді. Бірақ оны енді Алла аққа жақ дейді ғой, сол ақталып, түгел ақталып шығару керек. Ол ұр емес, ешкімде қорлаған жоқ, ешкімге зорлаған жоқ, ешкімге тиіскен жоқ, өз құқығын қорғап, өзі жерін, елін, тілін қорғап жүрген адам. Сол айтарым. Міне енді осы мен бүгінгі жоғары сотқа келген өтініш арыздарымызды тапсырдық. Омар Қайырлы ағамыз бостандыққа шығуын талап еттік. Орысшасын айтайын деймін. Здравствуйте, уважаемые казахстанцы. Сегодня, значит, я почти месяц занимался этими вещами. Сегодня я сдал третью нашу кассационную жалобу по представлению председателю Верховного суда. 10 января мы сдали по уголовному делу представление. Вот, выразили свое несогласие с решением Сараркинского районного суда судья Чебаева. Выразили Есымова, это председатель судебной коллегии по уголовным делам города Астаны. Значит, 27-го нам пришел ответ. Не сколько отказ, но там было замечание, что вы не имеете права писать. Вот. Но содержание, то есть 414 статья, часть 1, там строго указаны участники процесса, но мы писали по другой теме, мы писали, есть там в той же 414 статье, часть 3, в котором говорится о лицах, не участниках процесса, но чьи интересы затронуты данным решением суда. Вот. Нурбеков, по-моему, это самое. Вот. И второй момент, он написал, что осужденным жалобы высылаются через колонию. Сейчас Кайырлы Омар, находится в Астане, как поселение называется, это бывшая десятка. Вот. Условия там вроде нормальные, я с ним виделся на улице, мимо пробегал, скажем так. Вот. И, значит, мы поехали к начальнику колонии, но он отказался, говорит, у вас большой объем, у меня технической возможности так отправить нету, поэтому я не приму. Тем более, что у вас есть адвокат. Мы ходили с адвокатом Касымбужиным, вот. Но я свое ходатайство в отношении его претензий написал, все обосновал, и мы его сдали. 29 числа я сдал ходатайство по представлению председателя Верховного суда по гражданскому делу.
По гражданскому делу там тоже очень много есть моментов, и причем эти моменты затрагивают то есть все доказательства, которые предъявила госпожа Коробовская, мы обжаловали, там признать незаконными два протокола общих собраний 21 октября и 23 декабря, вот, и признать государственную регистрацию недействительной. Значит, все доводы, которые привела судья Рашкалиева по главе 7, глава 7 Закона Республики Казахстан о жилищных отношениях, ни один из них этим не соответствует. Потом мы написали то, что мы предъявили, которые доказательства, что эти суды были, что количественный состав был выдержан. Мы организовали опросные листы, все в соответствии с требованиями Министерства национальной экономики, по их образцам. Вот, все это мы сделали. Значит, собрали 477 голосов 23 декабря собрание. И плюс, кстати, 477 это 54% от всех голосов. То есть в кооперативе любое решение принимается при количестве голосующих больше половины. Требование есть, что в вопросе должно участвовать не менее 2/3, но поскольку 487 голосов было, из них 477 за, это 54%, мы остановили голосование на этом. Значит, объявили собрание 23 декабря, провели. На собрании было 42 человека, явочным составом голосовали, плюс 477 голосов опросных листов, получилось 519 голосов. И третий вопрос стоял утвердить временно исполняющие обязанности Досумову Рустамакену. Она работала диспетчером, она сейчас исполняет обязанности с тех пор, как Кайрла Омар сидит в СИЗО за стенках, сейчас в колонии, 16 октября. Хотя она раньше, еще в июле был арест, в июле было собрание, на этом собрании привели. Вот. И мы привели не в том плане, чтобы они рассмотрели преимущество доказательств одной стороны перед другой. Дело в том, что они дали преимущество Коробовской, у которой, кроме фальшивых, я с твердой уверенностью могу сказать, фальшивых документов, у нее ничего не было. У нее не было видео этих собраний. Я заявил суду, что она не доказала эту вещь. Я выступал в прениях в гражданском суде перед прениями. То есть по закону, по кодексу, перед прениями суд должен удовлетворить все ходатайства и потом приступать к прениям. Мои эти вещи не были рассмотрены. У меня есть прямой эфир моего выступления. Вот. Но тут не идет речь о простом сравнении доказательств. Здесь идет речь о грубейших, существенных нарушениях материального процессуального права, в результате которого судом принято неправильное решение. Вот. Кроме того, там, значит, есть два момента, это две статьи, 9 и 11 Закона Республики Казахстан о государственной регистрации. По 9 Управлению юстиции ввиду неполного комплекта сдаваемых учредительных документов, либо их несоответствие требованиям закона, она должна приостановить, отдать заявителю, заявитель должен все это устранить, и после этого она должна принять их зарегистрировать. Она этого не сделала. Вот. И кроме того, есть статья 11, в деле есть судебный акт, вступивший в законную силу, он обязателен для всех, статья 76 Конституции. Почему-то ни суд, никто его не принял. Не та же сотрудники полиции, которые все эти действия делали незаконные, вот, они должны были остановить и самое. Суд, в свою очередь, значит, представители департамента, не департамента, районного управления юстиции перевел третьей стороной. Он не имел права это делать, поскольку вторая исковых часть требований у нас была конкретна. Они его перевели третьей стороной, и потом объявили, что нету надлежащих ответчиков. Понимаете?
Вот. Поэтому, значит, по трем моментам, что первое это безопасность нашего государства, безопасности общества. Второе это когда решение касается неопределенного количества людей. И третий момент нарушается единообразие судебных решений. Вот. И сегодня мы сдали по административному делу, по которому, значит, суд, вернее, следователь написал письмо, что якобы было собрание, где переизбрали Досумову председателем, и хочет проверить законность этой вещи. И второе письмо было заинтересованного заместителя акима района Сарыарка Джакубаева. По этим двум Кулушев, руководитель управления контроля качества городской среды, организовывать проверку, якобы на основании предпринимательского кодекса, и при этом он ссылается, там есть, значит, моменты, статья 42.1, которые исключены из действующего законодательства сегодня, они незаконные. Вот. И они, значит, пришли с проверкой, потребовали документы. Досумова им предъявила приказ. С 28 августа она назначена, значит, временно исполняющей обязанности. Вот. А, значит, ГУ начала требовать: дайте нам протокол по избранию Кайырлы Омар. В своем объяснении Досумова объяснила, что это суд решил, это решение суда, и никто не имеет права его, скажем так, нарушать. Почему 25 августа? Потому что 10-го он был освобожден от занимаемой должности решением суда, но он не присутствовал на этом суде, он не знал содержания этого постановления. Ему 25 августа вечером позвонили с акимата, сказали, что есть такое решение суда, придите и ознакомьтесь. Вот. Он 25-го как узнал, он тут же, как законопослушный гражданин, он написал приказ на Досумову. 26-го он поехал и забрал в акимате, и он в ихнем экземпляре он расписался. Получил Кайырлы Омар, роспись стоит 26 августа. То есть все законно, и причем это письмо, оно находится том 11 уголовного дела. То есть мы его сегодня сюда предъявили. Вот. Кроме того, значит, они тупо требовали: дайте нам о переизбрании. Ну, Досумова, она временная, она назначена приказом. Для того, чтобы переизбрать временно исполняющего обязанности председателя, проведение общего собрания не требуется. Вот. На суде она все это сказала. Суд, значит, штрафовать КСПК Азат Шанрага не стал, но Азат Шанрага в лице, скажем, общества остался правонарушителем, и суд не признал незаконность этих предписаний. То есть в предписании, протоколе административного правонарушения написано: не предоставлен протокол переизбрания председателя. Но такого административного правонарушения в природе нету. И нету статьи, которая бы указывала на это нарушение в особенной части Кодекса об административных правонарушениях. Значит, сегодня мы сослались на 4-й пункт Гражданского кодекса. Закон обратной силы не имеет, и он не действует только с момента его введения. То есть Коробовская, если 28 декабря стала, то она не распространяется на... Это была проверка 7 сентября 2018 года. Вот, 7 сентября было 2018 года это. Досумова сдавала для суда учредительные документы КСПК Азат Шанрага. Она сдала свидетельство юридической регистрации на Кайырлы Омар. Она сдала приказ на Кайырлы Омар. Он как был председателем тогда, он и остается. И добавила свой приказ, что она исполняет временно. Вот. Ну, надеемся, что суд решит. Все-таки это небывалый, скажем так, в Казахстане такая вещь, чтобы председатель простого, пускай даже столичного КСК, подал в Верховный суд 3 ходатайства по внесению представления председателем Верховного суда в связи с его полномочиями, которые он имеет для
осуществлением доступа к правосудию. Поэтому это не бывало в Казахстане. Я думаю, что все решится, все будет нормально, поскольку и в уголовном деле там есть очень много нарушений. Вина, главное, его не доказана. Нету самого уголовного преступления, нету состава, ни признаков. И аналогично получается в административном деле. Не предоставление протокола, именно переизбрание. Значит, Дассумова носила другой протокол 15 июля, где ее утвердили. Она носила 21 октября, где ее утвердили временно исполняющим. 23 декабря у нее есть протокол. И 23 было итоговое подведение, согласно 42.2 статья Кодекса жилищных отношений, пункт 9, согласно которого считается решение принятым, и оно является документом для предъявления в суд таких спорных моментах. И оно обязательно для всех членов. Тут еще один момент. 42.2 статья в отношении опросных листов. Вот там сказано 6 пунктов, что опросные листы считаются состоявшимися, если проголосовало не менее 2/3. И второй момент, 7 пункт, что за решение должны проголосовать более половины всех членов КСПК Азат-Шаңырақ. Вот, поэтому будем ждать, я думаю. Бостандық Омар Бір ай Қайырға. жазып, күні түні жазып, ұйықтамай, міне бүгін 3-ші арызды тапсырдым. Құттықтаймын барлық қазақстандықтарды. Алла Аман қаласа қайрекен шығады, тойлаймыз. Алла Сол, жасай. Жақсы, рахмет сізге. сол саған рахмет. Рахмет сізге. Міне бүгін жоғары сотқа келгенбіз. Енді бүгінгі неміз, енді арыз талаптарымыз сол енді сол мынау жаңағы отырған жоғары соттардың қолдарына тиеді дейміз. Енді әділ шешім қабылдансын. Омар Қайырлының ешқандай жазығы жоқ. Жаңағы заңсыз отырған Карабовская орнынан кетсін. Енді сендер қойсыңдар қазақтар деп сол жерде отырған бәрімізді сол қойға теңеген Карабовскаяны ол Омар Қайырлағанның Азат шаңырағында отырған заңсыз. Сондықтан енді Алла нәсіп айласа Омар Қайырлағамыз шығады деп бәріміз енді осы Қайырлы Омардың шығуын, бостандығын тілеп іздеп жүрген адамдарымыз ғой. Қазақ елі қолдай отырыңыздар, қорғап отырыңыздар. Қазіргі заңсыз отырған бүкіл біздің ағаларымыз, Арон Атабек ағаларымыз, Бақыс Бақаев ағаларымыз, Кенжебек ағаларымыз, Омар Қайырлы ағаларымыз, Мұхтар Жәкішев ағаларымыз аман есен бостандыққа шығуын мен тілектеспін. Ендігі бүгінгі эфиріміз осы Омар Қайырлы ағаның бостандыққа шығуын талап ету. Ендігі эфирде кездескенше аман болыңыздар.